Тазалық адам денсаулығының кепілі. COVID-19 пандемиясы біздің өміріміздің көптеген салаларына әсер етті. Біз қалыптасқан әдеттерді өзгерттік. Жаңа жағдайда өмір сүруді үйрендік. Адамдар үй шаруасына көбірек көңіл бөле бастады. Маркетологтардың зерттеулеріне сүйенсек, пандемия кезінде қазақстандықтардың 40%-ге жуығы үйді жиі тазарта бастаған. Тазалықты сақтау және жеке гигиена коронавируспен күресті басты шешім болды. Кәсіпкерлер мен өндірушілер өсіп келе жатқан сұранысты қамтамасыз ету үшін бар күштерін шұғыл түрде жұмылдырды. Коронавирустың таралуына байланысты сабынға деген сұраныс артты. Бұл өндіріс көлеміне және өнімнің бағасына әсер етті. Сарапшылардың пікірінше, біздің елімізде сабын бағасы 11%-ке өскен. Жалпы елімізде кір жуатын ұнтақтың бағасын бақылау өте қиын. Себебі біз оны сырттан сатып аламыз. Ал ішкі нарықты сабынмен ішінара болса да отандық өндірушілер қамтамасыз етіп отыр. Бастапқы кезде біз сабынның 12-14 түрін шығаратынбыз. Қазір өнімнің 35-тен астам түрін жасаймыз. Қазақстанда жалпы химия өнеркәсібінің 2% тұрмыстық химияның үлесінде. Өндірушілердің қатары бұдан да көбірек болар еді, бірақ ішкі нарықта оларға қолдау болмай тұр, дейді сала мамандары. Себебі отандық өнімнің сапасы жоғары болса да, жергілікті сауда желілері қазақстандық тауарға аса қызығушылық танытпайды. Біздің өнімдердің сапасы шетелдік тауарлардан еш кем емес, әйтсе де сөрелерге қойылмайды. Отандық өндірушілер өз тауарларын қалай сатады? Қазақстандық супермаркеттер неге жергілікті өндірушіні қолдауға құлықсыз? Бұл туралы өнеркәсіп бағдарламасында таратып айтайық. Қазақстанда гигиена құралдары айтарлықтай қымбаттады. Соңғы бірнеше жылда баға дәл бұлай көтерілмеген. Сонымен Ranking.kz-тің ақпараты бойынша иіс сабының бағасы 11%-ке, балаларға арналған сабын 14%-ке өсті. Себебі ішкі нарықтың басым бөлігі импорттық өнімдердің үлесінде. Жалпы Қазақстан бойынша химия өндірісі саласында 800-ден астам кәсіпорын тіркелген. Соның ішінде осы тұрмыстық химия саласының алатын көлемі 2%-ға жуығы. Яғни жуатын өнімдер, сабын деген сияқты өнімдерді шығаруға бағытталған. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мәліметінше, қазақстандық нарықтың 93% импорттық сабынның үлесінде. 7% ғана ішкі өндірушіге тиесілі. Олар негізінен оңтүстік өңірлерде, Шымкент пен Алматы қаласында және Алматы облысында орналасқан. Ал Алматыдағы мына кәсіпорында сабынның 35-тен астам түрі шығарылады. Оның ішінде әмбебап, косметикалық, балаларға арналған және тіпті дәрілік сабындар бар. Шикізат Малайзиядан әкелінеді. Негізі пальма майы, люкс санатты сабын түйіршіктері. Әлемде түйіршіктердің шамамен 3-4 түрі бар. Яғни қарапайым тілде бұл бірінші сұрыпты, екінші сұрыпты, жоғары сұрыпты, премиум классы деп аталады. Біз бастапқыда өндірісті оңтайландырып, бірінші, екінші және жоғары сұрыпты шығарып көрдік. Бірақ соңында компанияның акционерлерімен келісе отырып, премиум классты шығару туралы шешімге келдік. Дайын кәсіпорын 100 тоннаға жуық сабын шығарады. Осылайша ішкі нарықтың 11%-ін қамтиды. Импорттық компоненттердің тізімінде фин қағазы бар. Картон мен пленка қаптамаларға келетін болсақ, оларды қазақстандық жеткізушілерден сатып алады. Өндіріс өнім желісін кеңейту бойынша белсенді жұмыс жүргізуде, бірақ компанияның шетелдік әріптестері сияқты ауқымды жарнама жасауға мүмкіндігі жоқ. Қазір біздің жарнама жасауға шамамыз келмейді, өйткені бұған үлкен қаражат қажет. Мысалы, түрік компаниялардың бүкіл маркетингтік бюджетінің 50%-ын мемлекет субсидиялайды. Олар неге өте жақсы жарнама жасайды? Неліктен өте үлкен акциялар жасайды? Өйткені оларды мемлекет қолдайды. Қазақстандық сабын өндірушілердің импорттаушылармен бәсекелесуге кедергі келтіріп отырған тағы бір мәселе бар.
жергілікті сауда желілерімен, супермаркеттер, отандық өнім өндірушілермен ынтымақтасуға аса құлшынып отырған жоқ дейді сала мамандары. Мен нақты мысал келтіре аламын. Қазақстандағы ең жетекші супермаркеттердің бірінің басшылығымен келіссөздер жүргізіп, олар бізді қолдауға келісті. 8-12 айдың ішінде жақсы нәтижелерге қол жеткізіп, сату көлемі бойынша алдыңғы қатарға шықтық. Оларға бізді қолдағаны үшін үлкен рахмет. Ал енді басқа бір сауда орталығы бізді қолдауға ниет танытқан жоқ. Бұл бір жылда қалыптасқан проблема емес дейді сала мамандары. Барлық супермаркеттер жергілікті өндірушілермен ынтымақтасуға аса ықыласты емес. Дүкен иелері тауарды сатуға келсет, бірақ қазақстандық өндірушілерге сөрелерден төменгі орындарды береді. Супермаркеттер кеңінен танымал өнімдерді сатуға мүдделі. Сөрелердегі жақсы орындарда импорттық тауарлар, яғни шетелдік өндірушілер, әлемдік алпауыттар емденген. Олар бұл сөрелерді бір жыл бұрын сатып алады. Өкінішке орай, отандық өндірушілерге орын өте шектеулі. Мына тұрмыстық химия өндірісіне елде өндірілген барлық өнімнің шамамен 3% тиесілі. Олар шикізатты Еуропадан әкеледі, ал қаптамасы қазақстандық. Сала мамандарының пікірінше, егер супермаркеттермен ортақ келісімге келсе, жеткізілім көлемін арттыруға болады. Бұған басқа елдердің тәжірибесі дәлел. Мысалы, Белоруссия отандық өндірушілерге белсенді қолдау көрсетеді. Оларға өнім түрлеріне байланысты сөрелерден арнайы орындар қарастырылған. Олар дүкеннің ауданына байланысты қатаң бөлінеді. Шағын дүкендер сөрелерге шамамен отандық тауарлардың 3-4 түрін ғана қоюға міндеттелген. Қазақстанда тұрмыстық химия нарығы 287 миллиард теңгеге бағаланады. Саланы мемлекетті қолдау шаралары негізінен өнімді сату емес, несие берумен байланысты. Яғни қаражат экспортқа бағытталған тауарларға бөлінеді. Отандық тауар өндірушілерді қолдау мақсатында жалпы басым бағытты мынау өзіміздің отандық тауарды экспорттауға бағытталған барлық көмектердің барлығы. Яғни ол жаңағы, егер отандық тауар өндіруші өз тауарын экспорт сырт елге шығаратын болса, яғни ол кісінің барлық жаңағы транспорттық, көліктік шығындарын, жарнамаға жіберген шығындарын, сонымен қатар мысалы сырт шетелдегі жаңа тауардың сертификаттау бойынша, яғни сол елдегі барлық жаңа тауарды жеткізіп сатуға байланысты шығындарының 80%-на дейін мемлекет, яғни қайтарып беруге бағытталған осындай көмектер көрсетілген. Яғни бүгінгі күні мемлекеттің басты мақсаты осы отандық тауар өндірушілерді сыртқа шығару. Демек, қазір отандық сабын өндірушілер тек өздеріне ғана сенуге мәжбүр. Сондықтан қазақстандық кәсіпорындардың ауқымды пиар акцияларға қаражаты жоқтығын және супермаркеттердің олармен байланыс орнатуға құлықсыз екендігін ескере отырып, маркетологтар өндірушілерге интернет саудаға назар аударуға кеңес береді. Бұл жерде қолжетімділік маңызды, яғни тауарды өткізу нүктелерінің көптігі маңызды. Көптеген адамдар онлайн режимде тапсырыс беруге дағдыланған. Азық-түлік жеткізу бойынша бұл қызметтер жақсы жолға қойылған. Ал неге интернет арқылы химия мен сабынға да тапсырыс бермеске? Қазір бұл өте өзекті. Сондай-ақ маркетолог қазақстандық сабын өндірушілерге қаптама материалына назар аударуға кеңес береді. Бұл тек назар аударып қана қоймай, ол қолға ұстағанда да ыңғайлы болуы керек дейді мамандар. Тауарды көзбен көріп шешім қабылдайтындар және өнімнің құрамын зерттеп, немесе бағасына қарап алатындар бар. Яғни әртүрлі факторларды ескеру керек. Бүгінгі таңда Қазақстанда сабын өндірумен 20-дан астам кәсіпорын айналысады. Бұл қолдан жасалған сабын шығаратын тіркелмеген кәсіпкерлерді есептемегенде, қазақстандықтар тауар өндіруге арналған несиелерді жеңілдікпен ала алады. Сабынды өнеркәсіпте және шағын көлемде де жасауға болады.